Солтүстік Қазақстан облысында бюджеттің миллиондарын жұмсап, аялдамалардың жанына орнатылған электронды тақтайшалар бір жылдан бері істемей тұр. Тұрғындар түкке керегі жоқ ақпараттық таблоны орнатудың қаншалықты қажеті бар еді дейді. Ал қала билігі электронды құрылғылар істен шығып, жүйе уақытша істемей тұрғанын айтады. Тіпті таблоны қайтадан қосу үшін бюджеттен тағы да қаржы бөліп, шетелден қосалқы бөлшектерді алдыртпақшы. Бұл 2019 жылы Петропавлда цифрлы Қазақстан аясында іске қосылған ақылды аялдамалардың бүгінгі сыйқы. Жолаушыларға жол сілтеуі тиіс электрондық тақтайшалардың бірде-бірі қосылмай құршанға көміліп тұр. Қала билігі осындай ақпарат таблосының 31-ін 3 жыл бұрын ғана орнатқан еді. Алайда көпке шыдамапты. Тіпті тең жартысы іске қосқан 2-3 айдың ішінде жарамсыз болып қалды дейді тұрғындар. Айтуларынша, бюджеттің ақшасын оңды-солды шашудан алдына жан салмайтын әкімдіктегілер ақпараттық тақтайшылардың не үшін істемей тұрғанына бас қатырмайды. Бұл керек қой, ол неге ақша салды істеу үшін де, потратили деньги, а люди не пользуются. Неделю как поставили, недели две, наверное, поработали, больше они не работают, вообще нигде не работают. Деньги влупили. Билік электрондық тақтайшаларды орнатқан кезде халыққа қажетті ақпараттың барлығы болады деген, яғни қоғамдық көліктің жүру кестесі, арақашықтық, тіпті ауа-райы болжамы да көрсетіледі деген, бірақ іс жүзінде олай болмай шықты. Қазір түкке де жарамсыз темір сияқты шаң басып тұр. Халықтың ақшасын өз қалталарымен шатастырып алған әкімдіктегілер электрондық тақтайшаларды орнатуға бюджеттің қанша тиіні бөлінгенін барынша жасырып бақты. Соған қарағанда қомақты қаржы шашқан сияқты. Тек тақтайшалардың қосымша бөлшектері Қазақстанда шығарылмайтындықтан жөндей алмадық деп қысқа қайырды. Айтуларынша, пандемия кезінде шекара жабық болып, бөлшектерді шетелден таси алмаған. Тексеріс жүргізіліп жатыр. Толық тексерілгеннен кейін жаңағы қаржыландыру мәселесі және де жаңа таблоларды күтетін подрядчиктарға бізге байқау жарияланатын болады. Электрондық тақтайшалар жөндеуге жарамды деп танылғанның өзінде жыл соңында бірақ іске қосылатын көрінеді. Айта кетейік, Қызылордада да 22 миллион теңгеге орнатылған электрондық тақтайшалар біраз уақыт істемей жұрттың ашуын келтірген еді. Содан кейін ғана жауаптылар оны жөндеп қайтадан іске қосқан. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информ Бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ Бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ Бюро, ақиқатын айтайық.